Ағылшын тілді келіп атты театр бар, сондықтан онда әуесқой қатысушылар ағылшын тілінде классикалық әртүрлі спектакльдерді қойып келеді. Сол жақында ғана болған қойылымдардың бірінен біздің тілшіміз бейнематериал әзірлеген болатын, ендеше бірге танысайық. Театр өнер ордасы, ал театр актері болу ұлтқа жіктелмейтін өнер. Жуырда аймақтағы ағылшын тілді театр Уильям Шекспирдің The Timing of the Shrew қойылымын Құрманғазы атындағы мәдениет үйінде сахналады. Классикалық туындыны сахнада сомдаған театр ұжымы өзінің қатарына күллі өнерлерді жинапты. Олардың ішінде ағылшын тілін жаңадан үйреніп жүрген жерлестеріміз, сонымен қатар шетел азаматтары да бар. Комедия жанрындағы қойылымды тамашалауға келген көрермендер әртістердің шеберлігіне тәнті болды. Кейіпкерлердің болмыс бітімін жеріне жеткізе бейнелегеніне дән риза. Қойылымның осынша әсерлі шығуы режиссердің шеберлігі дейді көрермендер. Маған қойылым қатты ұнады. Әртістердің көрсеткен өнерлері керемет. Олардың ішінде Әнуар атты досым өнер көрсетті. Менің ойымша рөлдегі адамдардың бойында тума таланттылық бар секілді. Қойылымды әсерлі қоя алды. Мен көрермен ретінде өте қызықты деп ойлаймын, себебі бұндай жерге бірінші рет өзім келіп тұрмын. Жастардың көп келгенін көріп отырмын, өте қызықты, өйткені әрбір қатысушы адам өзінің үлесін қосқан секілді. Жастар үшін өте маңызды осындай жерге келіп, осындай қызықты тілді дамытуға үйретуге өте қызықты деп ойлаймын. Өз тіліңді білмей, өзге тілді білу қасірет, өз тіліңді біліп, өзге тілде сөйлеу қасиет деп ұрандатқан жастар қойылымның сәні мен мәнін аша түсті. Қазіргі уақытта мұндай ағылшын тілді театрлардың қажеттілігі жоғары. Себебі өзге тілді меңгере отырып, сол тілде өнер көрсету мәдениеттіліктің айғағы. Қойылым режиссері 17 жастағы Карина Иванова ағылшын тіліндегі мұндай қойылымдар алдағы уақытта жиі өткізіледі дейді. Бағдарламамызды осы атаулы ағылшын тілді театрда, осы қойылымда ойнаған актерымыз Айбек Жанғалиев біздің студиямызға келіп отыр. Қолтаңбайдармен жалғастырамыз. Айбек Жанғалиев, Келт ағылшын тілді әуесқой театрының актері. Студиямызға қош келдіңіз, қайырлы таң. Қайырлы таң, Айбек. Өзіңді көргенімізге қуаныштымыз. Жақында сіздердің театрларыңыз Атыраудағы Уильям Шекспирдің азулы әйелді қолға үйрету, яғни асауға тұсау атты қойылымды қойғанын естіген болатын біз. Енді осы қойылымда, комедияда жалпы сенің рөлің қандай болды? Кейіпкеріңнің образына қаншалықты ендің? Сол туралы айтып берсең. Әнуар, мен әуелі қысқаша Келт театр туралы түсіндіріп кеткім келіп отыр. Мына жерде Келт театрының құрылғанына бар болған 4-6 жыл болды. Оның негізін қалаушы Нейсон Флеминг деген азамат. Өкінішке қарай былтыр ол кісі жұмыс бабына байланысты басқа елге қоныс аударуына тура келді. Дегенмен біз өзіміздің директорымызсыз қалсақ та өзіміздің осындай қойылымызды қойып келе жатырмыз. Демек бұл сіздердің алғашқы өздеріңіздің бастамаңызбен қойылып жатқан қойылым? Өзіміздің күшімізбен, өзіміздің бастамамызбен қойып жатырған бұл өзіміздің алғашқы жобамыз. Және бұл жерде атап өту керек, жаңағы Каринаның еңбегін өзінің қаршадай жасына қарамастан осындай үлкен қойылымды қоюына бірден бір себепкер болып отыр. Біздің басымызды қосып осындай үлкен жобаны халыққа көрсетуге мүмкіндік беріп отыр. Жаңағы күні кеше өткен асау-атсау жобасына келер болсақ, онда мен өзім сол басты рөлдердің бірі, сол асау-атсау салатын Петручияның рөлін сомдаған болатын. Образың қандай болды? Жалпы Петручия өзі қандай мінезді адам? Петручия ол негізінен тоже жаңағыдай асау мінезді деп айтуға болады, бірақ ол кісі ақылдырақ болды. Ол кісі жаңағы асауды бағындыру үшін одан да түрлі айланы ойлап тауып, ең соңында әйтеуір Катаринаны, ерке мінезді Катаринаны бағындырған сыңайлы ғой. Әрине бағындырды. Осы берілген образ сомдау үшін өзің қандай көмекке жүгіндің, және осы образдан алған әсерің қандай болды? Жаңағы манадан бері айтып жатырған облыстық Махамбет атындағы драма театрының актерлары біздің көмеріміз десек те болады. Олардың спектакльдерін жібермеуге тырысамыз. Соңғы рет көргенім Супер келін болатын. Ол өте тамаша комедия, олардан көп нәрсе үйренуге болады.
Және де қазіргі технологияның дамыған заманында біз көптен интернетке жүгінеміз, көмегіне көптеген фильмдерді қарадық, спектакльдерді, кейбір фильмдерді бірнеше рет қараған кездеріміз болды. Соның бізге көп көмек тиді. Жалпы осы қойылымдар, мәселен, күні кеше өткен шет тіліндегі қойылым көрермендерге қандай әсер беруде? Көрермендер пікірі қандай, Айбек? Жалпы көрермендерге ұнады деп ойлаймын. Себебі жаңағы театр біткеннен кейін көрермендер келіп, бізге келіп, рахметтерін айтып, алғыстарын айтып жатады. Осындай ешқандай материалдық тұрғыдан ешкім пайда көрмесе де, осындай халықтың назарына осындай қойылымдар қойып жатқанына көріп тұр. Кісілер алғыстарын айтып жатады. Және бұл жоба ағылшын тілін үйреніп жүрген жастарға көп көмек етеді, және театр сүйетін жастарға. Дегенмен бұл жобаның пайдасы өте көп деп ойлаймын. Жергілікті басылымдарда осы сіздердің қойылымдарыңыз жөнінде, ағылшын тілді қойылымдарыңыз жөнінде әрқилы пікірлер айтылып жатыр. Жалпы ана тілден бөлек шет тілінде өнер көрсетіп жатырған қазіргі жастарға сын дейтін жандарға өзіңіз не айтасыз? Әрине, бұл өте бір көкейтесті мәселелердің бірі. Бұл туралы сындар бізге көп айтылып жүр, әлі күнге дейін айтылады да. Дегенмен бұл жерде айта кетерлік нәрсе, бұл көрермендердің ағылшын тіліне деген қалыптасқан бір жаман көзқарасы немесе стереотипі деп ойлаймын. Себебі ағылшын тілі қазіргі заманда бүкіл әлемдік технологиялар тілі. Ол тек қана Қазақстанда емес, ол тек қана Ресейде емес, бүкіл әлем бойынша ең қажет тілдердің бірі болып саналады. Тіпті елбасының өзі айтқан, әрбір қазақ азаматы үш тілді жетік меңгеру керек. Қазақ тілі, орыс тілі және ағылшын тілі. Сондықтан біз осы қазақ жастарын өнерге тарту, жаңағы ағылшын тілін үйренуге тарту үшін осындай қойылымдарды жиі-жиі қойып тұрамыз. Жақсы. Енді театр әуесқой болғаннан кейін, жалпы оның да беретін көп қой сахна мәдениеті, жалпы жастардың өз қатарластарының сондай театрға келу арқылы үйренетіні де көп. Жалпы театр өнерімен үйренуден басқа, бұл театр тағы да не береді, Айбек? Мәселен, ағылшын тілін тез меңгеріп алуда. Неге тоқталған жоқ? Қандай кеңестер берерсіз? Бізге театрға келетіндердің көпшілігі негізінен ағылшын тілін үйрену үшін келеді. Және сол ағылшын тілін үйрене жүріп, театр өнеріне бірден бір сіңісіп кетеді деуге болады. Жалпы ағылшын тілін тезірек үйренгім келеді дейтін жастарға айтарым, тек қана ағылшын курстарына ғана барып қоймай, сонымен қатар жаңағыдай ағылшын тілінде сөйлеу өте маңызды. Яғни өздеріңіздің достарыңызбен, мұғалімдеріңізбен, немесе көшедегі шетел азаматтармен шама келгенше ағылшынша сөйлесіп тұрған дұрыс деп ойлаймын. Осы театрдың болашақтағы жоспары қандай? Жалпы әзірге қолдау білдіріп жатырған шетелдік компаниялар немесе меймандар бар ма сіздерге? Әзірге бізде қолдау беріп жатырған демеушілеріміз жоқ, бұрында болғанда емес, бірақ соған қарамастан біз әркім өзінің жағдайы жеткенше өзіміз қаражат жинап осындай қойылымдарды қойып келеміз. Егер жаңағыдай демеушілер болып жатса әрине жақсы ғой, бірақ біз ешкімнен алақан жайып көмек сұрап жатырғанымыз жоқ. Және бұл жерде ең маңыздысы біз үшін жаңағыдай қаражат көзі емес, өзімізге ұнайтын іспен айналысу және осы театр өнерін Қазақстанда дамыта беру. Жақсы, біле берсек, жалпы осы костюмдер, барлық қажетті декорациялар, оның барлығы актерлардың өзінің қолымен ұйымдастырылғанын естідік қой. Жалпы сол қойылым барысында есте қалған қызықты бір сәттер болды ма? Сәтсіздіктер де бір қызықты есте қалған. Әдетте әрбір қойылымның ең қызықтысы бұл шымылдықтың артында орын алады ғой. Сіздерде қандай жайттар орын алды? Ондай жайттар бізде көп болады. Кейбір кісілер сөзін ұмытып қалады, кейбір кісілер дұрыс уақытында шықпай қалады, ерте шығып қалады, кеш шығып қалады. Соны көрерменге көрсетпей, білдіртпей басқаларымыз жаңағы оның былайша айтқанда жетіспеушіліктерін толықтырып жібереміз, өзіміз жасырып жібереміз. Көрермендер ешкім байқаған да жоқ. Айбек, енді студиямызға келген көрермендерімізден қонаққа деп сұрайтынымыз бар. Осы әңгімеміздің толықтай түйіні болсын. Өзің бір осы қойылымнан үзінді ұсынсаң, бана айтып отырсың, азулы әйелді қолға үйрету, асауға тұсау, сол Петручченің бір анық көрінісін, бейнесін біз көрсек, көрермендер сол театрға бармаса да бір әсер алса сен арқылы. Қазір шамалы кішкене өзімнің образыма кіріп алайын. Және сол образыңнан кейін ол қай сәті болатын? Сен Петручче ретінде қандай сөздерді айтып жатырсың? Петручче жаңағы Катеринаның әкесінің үйін
сияқты біреуші өзінің айтқанын Катеринаға істеткісі келеді. Ол бейді аспандағы айды көрсетті, мұна күн дейді. Катерина оған сенбейді, сасын ақырында оған көнеді. Я күн деген кезе ол тұрауып жоқ, бұл күн емес ай дейді жағады. Сонда бір ойнайтын сәттер бар. Сол жерден бір кішкене ғана сұнды. Қысқа көрейді. Oh, here we are at your father's house. Oh God, how splendid is the moon tonight. I say it's the moon. If I say it's moon, it will be the moon. If I say it's moon or star or comet, it will be moon or star or whatever I say before I travel to your father's house. Now, let's go back. Grumio, get the horses. We're coming back. Now, we are not going to father's house. It's constantly contradicted. Contradicted and nothing but the contradicted. Жақсы, рахмет, бәрекелді Айбек, тамаша қойылым, тамаша үзінді. Болашақта осындай қойылымдарын көрерменде артады деген ниеттеміз. Бүгін студиямызда қонақта болған Келт ағылшын тілді әуесқой театрының қатысушысы және мүшесі Айбек Жанғалиев болатын. Біз бағдарламамызды одан әрі сем әнмен жалғастырамыз.